Қарағанды облысындағы Ағадыр кенті мен Нүркен ауылын қызыл су басып жатыр. Қардың күрт еруінен және екі күн бойы толассыз жауған жаңбырдың салдарынан су деңгейі біршама көтерілген. Ауылдың бүгінгі көрінісін елді мекен тұрғындары телефондарына түсіріп әлеуметтік желіге салған. Бұл туралы төтенше жағдай қызметінің мамандарынан сұрағанымызда олар бәрі бақылауда деп сендірді. Бірнеше үйлердің аулаларына су кірген. Қазіргі таңда сол ауылдың маңайында дамбыларды күшейту жұмыстары, мынау қапшықтарды топыраққа толтырып тоқтату жұмыстары жүргізіліп жатыр. Сондай-ақ төтенше жағдай департаментінің арнайы экскаваторы, сондай-ақ жергілікті атқарушы органдардың техникалары жұмылдырылып, қазіргі таңда судың арнасын, жаңағы қызыл судың басқа жаққа бұруға байланысты жұмыстар жалғастырылуда.